Жамбыл облысында төтенше жағдай қызметкерлері екі тәуліктен бері қызыл жалынмен күресуде. Қырғызстанның таулы аймағынан басталған тілсіз жау өңірдегі Ұзынбұлақ шатқалына жеткен. Бүгінгі күнге дейін 500 гектар аумақты өрт шарпыды. Таулы аймақ болғандықтан техниканың от жалған аумаққа баруы қиындық туғызуда. Өрттің өршуіне жел де себеп болған. 500 гектар аумақтағы долана, итмұрын секілді пайдалы бұталардың барлығы да күлге айналды. Қызыл жалынның бетін қайтаруға 244 адам мен 32 бірлік техника жұмылдырылды. Ұшақ арқылы әуеден бақылау да жүргізіліп жатыр. Тау аймақ болғаннан кейін өрде техника барамайды, адам жаю жүреді. Содан өте қиын болғандықтан сол екі күнге созылып кетті. Соған енді ары қарай да енді қазіргі таңда екі кішігірім жаңағы өрт болып жатыр, соны енді өшіруге барлық жағдай жасалып жатыр.